армысыздар көрермен біріккен ұлттар ұйымы ресей мен украина арасындағы қақтығыс басталғалы бері 1417 бейбіт тұрғынның қаза болғанын мәлімдепті оның 121-і бала жарланғандар саны екі мыңнан асты деген дерек айтылған қарап отырсақ қорқынышты статистика біріккен ұлттар ұйымы оның өзінде де бұл тек ресми тіркелгені дейді құрбандар саны әлде қайда көп бол болуы әбден мүмкін дегенді жоққа шығармайтын айтылған бәрінен де, өткен демалыста киев маңындағы буча қаласында болған жан тұршыгерлік жағдай әлемді дүр сүлкіндірді. Өткені дәл буча қаласындағы жағдай ақпанның соңынан бергі қақтығыстағы адам сенгісіз жайттарды ашып берді шыны керек бучадан шар тарапқа тараған фото мен бейне кадрларды көріп жағамызды ұстадық бұл жағдай саясат шектен шықса адам өмірі көк тейін болып қалатынын көрсетті көше бойы мәйт, қолы байланып басынан оғатылған атылған марқұмдардың мүрдесі бучадағы шіркеу маңында ортақ зиратқа көмілген бейбіт тұрғындардың денесі халықаралық жаңалыққа сүйенсек бұл қалада қылмыс шегіне жеткен адам өлтіру зорлау тонау шаңырағы ортасына түскен үйлер өртенген көліктер қираған әскери техника өтте қайғылы өтте қорқынышты көрініс украина президенті зеленский бучадағы қырғынды ресейдің геноцид жасаған деп ашыға айтып отыр шыны керек 21-ші ғасырда адам баласы мұндай қатыгездікке дәл мұндай жауыздыққа барат деп ойладық па екінші дүниежүзілік соғыстан кейін адам баласы бейбіт өмірдің бағасын түсінді жауыздықты келмеске жіберді деп ойлап келдік бірақ мына жағдай бұл ойдың күл талқанын шығарғаны рас халықаралық адам құқығы саласында соғыс кезінде қарусыз бейбіт адамдарды өлтіру кешірілмес әскери қылмыс мұндай жан түршігерлік қылмысты жасағандарды анықтау оларға тиісті жаза белгілеу еш бұрмалаусыз болуы шарт оның жазасы да соған лайықты болады қазір human rights watch халықаралық құқық ұйымы бучадағы қылмысқа дәекпен дәлел жинауда ал пен bbc таратқан ақпаратта максар американдық компаниясы спутниктен сүрілген фото деректерді ұсынуға әзір екені айтылған олардың айтуынша оныншы наурызда бучадағы шіркеу маңында ұзындығы 15 метрлік жер қазу жұмыстары жүргізілгені байқалған бірақ бұл ақпараттың өзіне тергеп тексер барып көз жеткізу керек екені түсінікті жайт бұл ақпаратқа Ресейде бірден жауабын берді Бұчадағы жағдайға қатысымыз жоқ деп ат ала қашып отыр киевтің жапқан жаласы бұл қасақана тағылған айып деп хабар таратты ресей әскері бучада наурыздың ында кері шегінген ал шар тарапқа жайылған ақпарат ресейлік әскерилер кеткеннен кейін төрт күн салып тарап жатыр дегенді де айтуда иә екі тарап бір бірін айыптауда Украинада, Ресейде, бучадағы жағдайды талқылау үшін біріккен ұлттар ұйымынан қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысын шақыруды сұрап отыр бучадағы жағдайға қатысты еуропаның саясаткерлері үнсіз қала алмады еуроодақтың сыртқы саяси ведомствосының басшысы жозеп баррель Твиттердегі парақшасында бұл жан түршігерлік жағдай халықаралық сотта қаралу керек деп жазыпты ал германияның сыртқы істер министрі еуроодақты ресейлік газдан толығымен бас тартуға шақырып отыр бучадағы қырғыннан кейін батыс ресейге санкцияны күшейтпек financial times жариялаған материалға сүйенсек санкцияның жаңа пакеті 6-шы сәуірде талқыланатын сыңайлы кезекті санкция ресейлік кемелердің еуропалық порттарға байланысын тоқтату көмір газ немесе мұнайға эмбарго жариялау бір сөзмен айтқанда тыйым салу қарылат деген болжам айтылуда айта кетейін еуропаға ресейлік газ асаға жет, бірақ соған қарамастан дәл осы отынан бас тарту жайы ақпанда басталған қан төгістен бері күн тәртібінен түскен емес тіпті ресейдің мұнайымен мен газынан бас тартқан елдер де бар литва көршінің газынан бас тартқан бірінші болып хабарлап үлгерді иә мұндай азап пен қайғыны ешбір елдің басына бермесін деп тілейік құйтырқы саясаттың кесірінен адамы қазаға ұшырап жұрты босып қаласы қирап даласы күйреп отырған украин халқының жайы шыны керек алаңсыз кімді болса да қалдырмас саясаткерлер бір ұмыраға келсе деген тілек айтамын әзірге айтарым осы